Şetelden көлік әкелгендер заңдастыру уақытын тағы да ұзартып беруді сұрап отыр. Бүгін осындай талаппен Алматыда бір топ жүргізуші Аманат партиясы ғимаратының алдына жиналды. Өткен жылдың 31 желтоқсанына дейін машинасын тіркеп үлгермегендер қалада еркін жүріп тұрудан қалғанын айтады. Кешіккендер енді көліктерін тіркеуге қоюға өтініш білдірсе, өтел алым мен көліктің шыққан жылына қарай жарна төлеу керек. Лаурс деген бір машина 22 milyonu, 9 milyon maşasını 22 milyonu atinitet bergen. Sonunda ben onu alsam, ben erten kança ömür kalan bilmeyim. Onu alsam, ben balçağımda kredit oturup ketim kerek pa? Mağan kol jetinde oğanın gen aldım, zakaz ben. Ol maşina şamalı kesip geldi. Nam перестали выдавать страховые полисы. Біздің талабымыз өтел алым мен төлейтін жарнаның көлемін азайтса дейміз. Шетелдік көліктерді тіркеу уақытында біздің тапсырыс берген машиналарымыз кеденде тұрған еді. Қолымызға енді жеткен кезде тіркеу аяқталды. Енді қыруар ақша қалған көліктерімізді заңдастыра алмай отырмыз. Министрлік өтел алым мен алғашқы жарна құнының қымбат болуы еліміздегі көліктер нарығын жаңарту мақсатында қабылданған шешім екенін айтады. Сондай-ақ ескі машиналардың тиісінше ауаны ластау мен адам өміріне кері әсер ету себептері де ескерілген. Айта кетейік, темір тұлпар 2 жыл бұрын шықса, өтел алым құны 923 теңге, 2 жылдан 3 жылға дейін 184 600, ал одан жоғары болса 1 миллион 800 мың теңге төлену керек. Министрлік оның бағасын арзандату туралы ұсыныс қайта қаралмайды деп кесіп айтты. Негізінде өтел алымы экологиялық сұрақтарды шешуге арналған жобаларды іске асыру, және де өнеркәсіпті дамыту, және де іштегі өндірушілерді қорғау мақсатында жасалған. Сонымен қатар 2022 жылы мемлекет басшымыздың тапсырмасына сәйкес өтел алымы уже 2 есе төмендетілді. Алғашқы тіркеу алымын қайта қарастыру, төмендету орынсыз деп есептейміз.